Сақтандырушылар автокөлікке келтірілген зиянның мөлшерін жаңа тәсілмен анықтайтын болады. Бұған дейінгі ережеге қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі өзгерістер енгізді. Сонда нақты не өзгерді? Бүгінгі шығарылымда біз осы туралы айтамыз. Енді жол көлік оқиғасында көлік құралына келтірілген зиянның мөлшерін есептеуді сақтандырушы немесе бағалаушы автоматтандырылған түрде жүзеге асырады. Ол үшін арнайы бағдарлама қолданылады. Ал оған жәбірленушінің мәлімдемесі негіз болады. Бұл дөріс қалай жүреді? Апаттан кейін жәбірленушінің көлігі техникалық қызмет көрсету станциясында тексеріледі. Ақаулар туралы барлық ақпаратты қамтитын тексеру акция жасалуы керек. Бұл құжат зиянның мөлшерін есептеуге негіз болады. Автокөлік апатқа ұшыраған жүргізуші сақтандыру компаниясынан есеп алғаннан кейін ол 3 жұмыс күн ішінде есеп айырысу нәтижелерімен келісетінін немесе келіспейтінін көрсетуі керек. Келіспеген жағдайда себебін жазады. Сақтандырушы жүргізілген зиян мөлшерін есептеу нәтижелерімен келіспеу туралы белгі алғаннан кейін 3 жұмыс күн ішінде есепке толықтыру түрінде есепті түзетуді ұсынуға немесе түсіндірмелері бар зиян мөлшері туралы есептің дұрыстығы жөнінде жазбаша жауап беруге тиіс. Міндетті түрде нені білу керек? Сақтандыру компаниясының өкілі жол көлік оқиғасында жәбірленушіге кемінде 2 бағалаушыны таңдауға ұсынуға міндетті. Жаңа ережелерде қандай жағдайларда қосалқы бөлшектің нарықтық құны ескерілу керектігі жазылған? Сақтандырушы зиянның мөлшерін есептеу кезінде бөлшекті ауыстыру қажет болған жағдайда қозуды есепке алмай, жаңа қосалқы бөлшектің нарықтық құнын негізге алуға міндетті. Бұл келесі жағдайларда болады. Егер көлік жеке тұлғаға тиесілі болса, онда ол әлі де пайдалану мерзімі бойынша міндетті техникалық тексеруге жатпайтын автомобиль болуы керек. Оның орташа жылдық жүрісі 15 000 шақырымнан аспауы. Көлік құралының ауыстырылатын бөлігі бұрын бүлінбеген және жөндеуден өтпеген болуы шарт. Егер ұйым елі кететін көлікке келтірілген зиянды өтеу мәселесі туындаса не істеу керек? Сонымен бір мезгілде келесі шарттар орындалуы керек. Көлік кепілдік қызметтен шығарылмаған, орташа жылдық жүрісі 20 000 шақырымнан аспаған, көлік құралының ауыстырылатын бөлігі бұрын бүлінбеген және жөнделмеген болуы шарт. Есесіне, сақтандыру компаниясы залалды өтейтін өз клиентінен ауыстырылатын бөлікті көрсетуді талап ете алады. Бұдан басқа Қазақстанда автосақтандыру тарифтері өзгереді. Елде әр аймақтағы белгілі бір кезеңдегі шығындардың өзгеруін ескеретін аумақтық коэффициенттер енгізіледі. Бұл жағдайда шығынның өзгеруі нені білдіреді? Аталған көрсеткіштің негізгі қосалқы бөлшектердің қымбаттауына және көліктерді жөндеуге байланысты өсетін сақтандыру компаниясының шығындары болып саналады. Яғни төлемдер мен сақтандыру құнының арақатынасы салыстырылады. Егер нақты көрсеткіштер сақтандыру компаниясы қолданатын тарифтерге сәйкес келсе, онда өсім болмайды. Егер олай болмаса, тарифтер өседі. Келесі жылдың басынан тарифтерді есептеу жүйесінде жүргізушілер ұшыраған жол көлік оқиғаларының саны ғана емес, сонымен қатар тиісті аймаққа байланысты төлемдер сомасы да көрсетіледі. Бұл дегеніміз, бір салада төлем сомасы екіншісіне қарағанда көп немесе аз болуы мүмкін. Бұл аумақтық коэффициент қалай қолданылады? Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі қазақстандықтар қанша жол көлік оқиғасына ұшырады және қай өңірде жасағанын қадағалайтын болады. Егер жүйе елдің кейбір аймағында апат жиі болатынын көрсетсе және сақтандыру компаниялары өз серіктестеріне, басқа салалардағы әріптестеріне қарағанда көбірек төлемдер аударса, онда мұндай жүргізушілер үшін сақтандыру қымбаттайды. Өз кезегінде сақтандыру компаниялары келесі жылдан бастап нақты жүргізуші және оның сақтандыру тарихы туралы ақпарат негізінде сақтандыру құнын 10%-ке арттыруға немесе төмендетуге құқылы болады. Жаңа ережелер жүргізушілерді ұқыпты және апатсыз жүруге ынталандырады. Егер өмірінде жол көлік оқиғасы жағдайлары болмаса, онда ол сақтандыру компаниясынан сақтандыруға жеңілдік ала алады. Егер автокөлік иесі жиі апатқа ұшыраса және ережелерді сақтамаса, онда сақтандыру компаниясы мұндай жүргізуші үшін жеке тарифті бекіте алады. Көлік құралдары иелерін міндетті сақтандыру полисінде сақтандырушылардың көлік жүргізу өтілі және көлік құралының шығарылған жылы туралы ақпарат болуы керек.